коронавирус бойынша елдегі жалпы ахуалға тоқталсақ бүгін павлодар мен маңғыстау облысында осы дертке шалдыққан алғашқы науқастар тіркелгенін айттық сонымен дәл қазіргі таңда еліміз бойынша COVID-19 вирусы 137 адамнан анықталды стационарлық карантинде 2754, үйде 6423 адам оқшауланған ел бойынша бұл вирустан үш азамат айығып шықты бір адам қайтыс болды коронавирус еліміздің 12 аймағына тарап үлгерді нұрсұлтан қаласында науқастар саны 69-ға жетіп отыр алматыда ауруға шалдыққан елу адам тіркелді қарағандыда төрт жамбыл және атырау облыстарында үш адамның вирус тұрғаны белгілі болды шымкентте 2 адамнан анықталған сондай ақ алматы облысы мен ақтөбе өңірі және солтүстік қазақстан павлодар ақмола маңғыстау облыстарында бір бір адамнан коронавирус анықталған